Қазіргі таңда облыс тұрғындары тұмаудың белгілері мен дәрігерлік көмекке жиі жүгінуде. Медициналық тексеру нәтижесінде науқастардан өкпенің қабынуы анықталған. Статистика бойынша қазіргі таңда Түркістан облысы бойынша провизорлық ауруханаларда 958 науқас өкпе қабынуынан ем қабылдап жатыр. Қазіргі таңда бізде 220 орындық провизорлық стационар ашылған, бұған дейін 50 болған. Ақмаралдан 70 төсек орындық, өзімізден 100 төсек орындық. Сонымен 220 орындықта қазір 305 адам жатыр. Бірінен бастап осы күнге дейін 5 адам, кешегі күнге дейін провизорлық стационар жатқандар қайтыс болды, 5-еу. Пневмониясы барлы. Бірақ олардың барлығы ауыр халде жедел жәрдем бригадасымен алып келген аурулар. Оларда қосалқы ауру бар. Сахарный диабет, ожирение, хронический сердечный недостаточность, созылмалы жүрек жетісіздігі, бронхиальный астмасы барлары бар ішінде. Хобл дейді, хронический болезнь, легкий деген. Ол жай күннің өзінде, жай бір сәл суық болса, ентігіп қалатын аурулар. Сол өкпе жетіспеушілігі. Бірақ олардың барлықтарының анализі теріс мәнді. Ковидке теріс. Оның ішінде Түркістан қалалық ауруханасында 50, Кентауда 180 адамға ем жүргізілуде. Өкпе қабынуынан 198 науқас жазылып шықса, 1 маусымнан бері облыс көлемінде 23 адам аталған дерттен көз жұмды. Айта кететіні, көрсеткіш халықтың бейғамдығынан көтеріліп отыр. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте облыстық қоғамдық денсаулық басқармасының басшысы Марат Пашимов мәлімдеді. Ауруханаға түскен азаматтар шұғыл түрде COVID-19 инфекциясына талдама алынады. Талдама анықталғаны дейін олар провизор бөлмеде ем қабылдауда. Теріс нәтиже шыққандар аурухана бөлімдеріне жатқызылып, тиісті емдер қабылдауда. Науқастар негізінен пневмония шалдыққан, тексеру барысында коронавирус инфекциясына теріс нәтиже шығуда. Әлеуметтік желілерде ауруханаларда орын жетпеушілікті туралы әңгіме тарауда. Олар ақпарат шындыққа жанаспайды. Ауруханаларда науқастарға төсек орын жеткілікті. Кентау қалалық орталық ауруханасына 50 орындық соматикалық бөлімшеде қайта бейнелді және талмада нәтижесі шыққанға дейін жайғастырылатын қосымша 200 орындық төсек орын, қосымша 16 өтегі кислород орындары дайындалды. Түркістан қалалық орталық ауруханасында қосымша 270 төсек орын дайындалды. Орын алған жағдайда байланысты Түркістан және Кентау қалаларында науқастарды жоспарлы жатқызуға тоқтатылды. Клиника МКТУ, Ақмарал, клиника Талғат санды жеке клиникаларда өздеріне бекітілген тұрғындарға тиісті медициналық қызмет көрсетуге. Олар жалпы 130 төсек орын қосымша ашылды. Өздерінде оқшаулау бөлімдерін ашып, пневмонияға шалдыққан науқастарды емдеуде бастады. Статистика бойынша қазіргі таңда Түркістан облысы бойынша провизорлық ауруханаларда 958 науқас пневмониямен ем қабылдауда. Жалпы 198 азамат жазылып шыққан. Түркістан қалалық ауруханада 50 адам, Кентау 180 адам ем қабылдауда. Дәрі-дәрмек көлемі жеткілікті, өтегі кислород беруде жеткілікті, кедергілері жоқ. Түркістан қалалық орталық ауруханасына провизор бөлімшесіне қосымша жеке өтегі кислород бекіті орнатылды. Оның айтуынша, әлеуметтік желілердегі ауруханаларда орын жетіспеушілігі туралы ақпарат шындыққа жанаспайды. Ауруханаларда науқастарға төсек орын жеткілікті. Ресми ақпараттарда қазіргі таңда облыс көлемінде дәрі-дәрмек қоры мен оттегі орындары жеткілікті. Індетке қажетті антибиотиктерді алдыруда. Сондай-ақ ауруханаларда төсек орындар бойынша тапшылық жоқ. Қосымша орындар әзірленген. Мәселен, Кентау қалалық орталық ауруханасында 50 орындық соматикалық бөлімше қайта бейімделіп, қосымша 200 орындық төсек орын, 16 оттегі орындары дайындалды. Ал Түркістан қалалық орталық ауруханасында қосымша 270 төсек орын әзірленген. Орын алған жағдайға байланысты Түркістан және Кентау қалаларында науқастарды жоспарлы жатқызу тоқтатылған.
ККТУ, Акмарал, клиника Талгат сынды жеке клиникаларда өздеріне бекітілген тұрғындарға тиісті медициналық қызмет көрсетуде. Түркістан қалалық орталық ауруханасының бас дәрігері Жанболат Ділдәбеков облыс орталығында екпе бөлмелерінің тапшылығына байланысты қосымша орындар даярланғанын жеткізді. Сондай-ақ қалалық ауруханада төсек орын саны артып, науқастарға қажетті дәрі-дәрмектер қосымша алынып жатқандығын жеткізді. Бірінші айта кететін мәселе ол мемлекеттің кепілдірілген медициналық көлем шеңберінде тапсырыс берілетін дәрі-дәрмектердің тізімі бойынша ол 2020 жылға 2019 жылдың күзінен бастап дайындалады дәрі-дәрмектердің тізімі. Енді қазіргі орайда жоспарлаған дәрі-дәрмектердің тізімі көп пайдаланғандықтан осы пандемия басталғалы бері ол жоспар бойынша жеткізілетін дәрі-дәрмектердің тізімінің барлығын жылдың аяғына дейін жеткізілетін дәрі-дәрмектің тізімдерінің барлығын осы ілгері қарап жылжытып, қазір апта сайын дәрі-дәрмектердің қорын алып жатырмыз. Дәрі-дәрмектер жетіспейді деген ақпарат ауруханада жоқ, себебі мемлекетпен кепілдірілген медициналық көмек шеңберіндегі дәрі-дәрмектердің тізімінің барлығы жеткілікті. Екінші мәселе оттегімен қамтамасыз ету аурухананы. Енді талаптарға сай әрбір ауруханада, әрбір палатада оттегі қарастырылмаған негізінде, себебі біздің аурухана типтік жағдайдағы аурухана емес, бейімделген аурухана болып есептеледі. Бірақ оған қарамастан біз жұқпалы аурулар бөлімінің ғимаратына қазір осы аптаның ішінде, 10 күннің ішінде жеке оттегі бекетін орнатуды бастап қойдық. Енді 10 күннің ішінде ол оттегі бекеті әрбір палатаға оттегіні тасымалдайтын құбырлар арқылы жеткізіліп, оттегі баллондарын тасымалдау тағы басқа мәселелер өзінің шешімін табады. Қала орталығындағы базар маңындағы жағдайды сырттай бақылау барысында көптеген тұрғындардың COVID-19 індетіне жүрдім бардым қарайтындығы байқалады. 2 метр ара қашықтықты сақтамаушылар мен базарға кіргенде ғана бетперде киюшілер кездеседі. Қалай болғанда да халық билік ұсынған талаптарды қатаң сақтағанда ғана індеттің беті қайтатыны рас. Енді шыдауымыз керек, шыдауымыз керек қой. Ел болып жүрп. 8-де ассында, 9-де ассын. 10 деген 40 градус болып кетті батыр. Тәртіпке бағынған құл болмайды дейді. Тәртіпке бағынайық. Бағыны батырмыз қой, бірақ ыстыққа шыдамайық. Тәртіпке бағынбасақ біз жеңе алмаймыз. Бәрі бірге істейік. 1 сағат ер жаусын. Айта бәріне шыдауымыз керек. Шыдайық, Құдай қаласа, бұл да өтер, кетер. Амашылықпен жеңеміз деп ойлаймын. Сәттілік болсын жұмыстарыңызға. Қазіргі таңда Түркістан жұртшылығы жиі далаға шығудан қалған. Жақын маңдағы дүңгіршектер мен супермаркеттердің ғана саудасы жүріп тұр. Ал үлкен сауда орындарының бірқатары жабылған. Әсіресе жергілікті тұрғындардың жайын жақсартатын мал базары біраздан бері тоқтаған. Бізде сосын қазіргі келіп жатқан адамдардың барлығын маскамен тексеру, арақашықтықты сақтау, солардың бәрін ережесін айтып түсіндіріп базардың ішіне кірер кезде соны ескертіп жатырмыз. Қазір енді қала тұрғындарының айтуынша, сіздерге кіреберісте тексеріліп, антисептик барлығынан өткеннен кейін, жұрт ішке кіргеннен кейін маскасын шешіп тастап еркін жүре береді дейді. Бұны қалай қадағалап жатырсыздар? Оныша айналып жүргенше өзіміздің ішімізде как мобильный топ бар, сол жігіттер ескертіп, сауда жасап жатқан адамдарға алдарында келген без маска адамдарды сауда жасамаңыз деп ескертіп жатырмыз. Ескертумен шектеп жатырмыз. Өйткені ол кәсіпкерлердің біз құқығын бұзбауымыз керек. Карантин режимі басталған тұста жабылып қалған Қуаныш базары қала әкімдігі мен облыстың бас санитарының талаптарын толық орындаған соң ғана қайта ашылды. Бірақ базар бағасы кемі 20%-ға өскендігі байқалады. Жабылған кезде қанша шығын келгендігін құс етін сатушыдан сұрап білдік. Біз қазіргі мынау кешегі карантиннің кезінде бізге әкімшіліктен рұқсат берілген. Біз оның бәрін онлайн түрінде электронный варианттармен заказ қабылдап отырдық. Солай халыққа тарқаттық. Біз жеке тапсырыстар болып жатырды. Соның бәрін біз солай жұмыс жасадық. Біз ондай ешқандай зиян шектік деп айта алмаймыз. Біздің қазір жұмысымыз өте жақсы. Қазір карантин сіздерге нені үйретті? Бізге тек осындай онлайнмен жұмыс жасауды үйретіп жатыр. Маскамен, өте сақтануды үйретіп жатыр бізге қазір.
халықпен келе жатқан адамдардың бәрін біз маскамен қабылдаймыз. Келіп жатқан адамдардың бәрін перчаткасы болса қабылдаймыз. Былайынша біз кіргізбейміз магазинге. Тазалыққа, бүкіл санитарлық норманы сақтауға соны үйретіп жатыр қазір бізге. Біз де халыққа соны үйретіп жатырмыз. Міне кірген кісілердің бәрі қазір маскамен кіріп жатыр. Базарда еттің бағасы шарықтап тұр. Қой еті 1900 теңгеден сатылуда. Базарға кіреберісте ақ халатты екі жігіт келушілердің дене қызуын тепловизормен тексеріп, бетперде киюін қадағалап тұр. Орталық кеңседен арнайы монитор арқылы 3000-ден астам сауда нүктесі тұрақты бақылауда. Қазіргі таңда қалада сақталып отырған карантин режимі қалай орындалып отырғандығын, талапты халық қалай қабылдап жатқандығын базар басшылығынан анықтап білдік. Қазір санитарлық норманы күшейттік. Қазіргі таңда біз үш қақпамызды ғана аштық. Үш қақпада күзет қызметкерлері тұр. Қызметкерлер тұрғанда пирометрі, сосын бетпердені талап етіп атыр киіп кіруге. Бетпердесіз кіргізбей жатырмыз негізі. Бірақ әлде де біршама орын алып атыр. Келген тұтынушылар кіргеннен кейін шешіп тастаған мәселелер болып атыр. Бірақ соның өзінде өзіміздің қызметкерлер бар, кәсіпкерлер бар. Кейіңіздер деп атыр бетпердені. Сосын барып өзіміздің кәсіпкерлерге келген тұтынушы егер де бетпердесіз болатын болса, сауданы қылмаңыз. Өтініш жасап, бетпердесін кигізіңіздер деп атырмыз. Сол жағынан сіздер мына карантинге қанша күнге жабылдыңыз? Сол кезде кәсіпкерлер барлығы қанша шығын келді деп есептеп отыр. Сіздер соны есептеп көрдіңіздер ме? Шығынды есептегенде мынандай жағдай болды ғой. Бірінші Наурыз айында 18-19-ларында жабылды. Сосын барып санитарлық нормаға сәйкес болмағандықтан деген бізге соған байланысты кварцевый лампаларды алдырдық. 14 данама сондайын пирометр алдырдық. Үш есігімізге жаңағы халаттарды, антисанитайзерлерді, сөйтіп антисептиктерімізді құйып ретке келгесін бізге рұқсат берілген тұғын. Одан кейін Түркістан облысының санитарлық дәрігерінің қаулына байланысты 27-сінен или 26-сынан бастап па 23-сінен түгел жабылдық. Апрель айында толық жұмыс істеген жоқпыз. Сөйтіп мамыр айының 4-іне ашылдық. Шамалы анайғасын. Содан бері жұмыс істеп келе жатырмыз, бірақ санитарлық норманы сақтап келе жатырмыз. Жаңағыда оның алдында айтылып кеткендей, бетперде ғой енді біздің мақсатымыз, содан кейін араға шықтық. Бірқатар сарапшылар мен дәрігерлер індет толық тоқтағанға дейін карантин талабын әлі де күшейте түсу керек деген пікірде. Халық көп шоғырланатын орындарды жабуды сұрап жатқандар да бар. Қазірдің өзінде елмен жиі араласатын қала әкімі Рашид Аюпов, оның орынбасары Тәжібек Мұсайып және бірқатар шенеуніктер өздерін оқшаулады.